Құрметті қазақстандықтар, осы елімізде болып жатқан соңғы жағдайларға байланысты карантинге қарсы үйде отыруларыңызды сұраймын. Және де осы салауатты өмір салтымен айналысуға шақырамын. Осы карантин кезінде үйде жай отырмай спортпен айналысыңыздар, кітап оқыңыздар. Қазір сіздерге үйде жасайтын жаттығуларды көрсетемін. Ең бірінші ол жаттығудың алдында разминка жүргізіледі. Ол бастан аяққа дейін басталады. Мойыннан бастаймыз. Оңға және де солға айналдырамыз. Одан кейін қолдар кетеді. Шынтақты айналдырамыз. Және де иықты айналдырамыз. Және де белге көшеміз. Оңға және де солға айналдырамыз. Ал белді аяқтағаннан кейін тізеге барамыз. Ішке, сыртқа айналдырамыз. Және де аяқтың түйісіне барамыз. Оң аяқты да, сол аяқты да айналдырамыз. Разминка аяқталғаннан кейін жаттығуларға көшеміз. Брусья жаттығуына келсек, ол осы қолға беріледі. Және де бұл жаттығуды жасағанда подходтармен жасаймыз. 10 реттен 5 подход. Және де осы жаттығуды демалып тағы да 4 рет қайталаймыз. Және де осы үйде жаттығулар жасағанда созылса болады. Екі аяқты да созамыз. Қазақстандықтар, осы коронавирусты біз жеңеміз, біз біргеміз. Алға Қазақстан!